Яхмат Гурмин, бағдарламамыз дайындығын жалғастырамыз. Мен тамаша әннен кейін сұхбаттасатын боламыз Яхмат Гурмин. Енді Сәуле ханым, жаңа қолөнер деп жатырмыз, әншілік өнер деп жатырмыз, жалпы отбасыларымызда, ата-аналарымыз, немесе бүгін жаңағы туыстарымыздың ішінде әнге жақын, қолөнерге жақын жандар бар ма негізі? Яғни жаңағы өнер бәріміздің отбасылық бартысы ғой, жалпы өнер отбасылық деген бар. Музыкалық жағынан анаңыз көбінесе, иә? Қолөнерге жақындығыңыз ше? Қолөнерге әкем жақынмын, және өлең шығарып, аңқысында жазып шабыт тұрғанымда қосып шабыт тұратынмын. Или бір командаңыз бар ма, қасыңызда көмектесетін болып болатын әлде тек қана өзіңіз жасайсыз ба, жастармен айналысатын ба? Әзірше өзім. Енді болашақта жақын арада енді ондай болып қалуы мүмкін, иә? Көп көмекші керек болады енді, екі адам болса да жаныма. Осы кәсіп айналысам деген негіз бар, иә? Енді алдағы жоспарларыңыз қандай? Қосып тұрсаңыз? Иә, алдағы енді бір екі жыл деп айтуға бола ма, әлде бес жыл бір алла біледі. Жалпы бұйырса осы өзіміздің Қазақстанның ішіндегі қалаларды аралап, өзімнің жеке бренд ретінде көрсетіп жеткізгім келеді жұмыстарды, және де шетелге барып показ, модный показ болып жеке бренд деп жатсыз ғой, енді әр өнер адамның өзінің бір қолтаңбасы болады ғой, стилі. Өзіңіз де қалыптасып үлгермей қойыңыз, қолтаңбаңыз, стиліңіз. Иә, өзімнен байқаймын, өйткені расында да ол жерге 100% деп айтылған, өзімнің жеке адамдар адамы ол өзімде бар. Тіпті біреуді қайталаған өзімде де, мысалы жақсы бір сол істің маманы болғандықтан сол кісіні мысалы қайталап істеген өзімде де өзімнің бір мұнымды қосады екенқосылады екен, сіздерден өзімнің бір тілімен шығады екен. Қолөнер ол жеңіл қызметтің түрі емес, қиын салалардың бірі әрине көп талап етеді, тәжірибені талап етеді, еңбекті талап етеді. Жалпы тігіншінің қолөнер үшін бойында қандай қасиет болу керек деп ойлайсыз? Бірінші сол шыдамдылық, әрине сабырлық, чехол және автокөлікпен киімнен бөлек деп ойлаймын. Иә, иә, тігетін ойым бар деген. Келесі сауал тағы қойғым келіп отыр. Жаңа киім дизайн жасаған кезде бірден тігіледі ме, жоқ әлде алдымен бір суретке түсіріліп бір ой қиялдар жазылады ма? Әрине, сол ойластырудың өзі біраз уақыт алады. Негізі деген оның бәрі байтатыны дейді ғой, жаңағы ол идея, ол жаңағы өзіміздің тұрған немізді іске асыру үшін біріншіден ол ойда тұрады, ойдағын қағазға бейнелейміз, одан кейін барып жаңағы нелер жасалады. Енді сонда қалу уақыт беріп келгенімізге алғысымызды білдіреміз. Тағы бір әніңізді көрермендеріңізге арнап қойсақ, иә? Ең алдымен жүрек жыр тілегіңізді білдіріп қойсаңыз сіздерге. Жүрек көрерменге тілейтінім ең бастысы денсаулық. Денсаулықтың арқасында көп істер атқарылады. Сондықтан денсаулық болсын деген еліміз аман. Тыныш болсын, тек қана жақсылық болсын, өздеріңізге табыс тілеймін, алдағы жолдарыңыз ашық болсын, армандар орындала берсін, жетістіктерге жете берейік. Өзіңізге де танысып білеміз, алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге, берген сөйлі сұхбатыңызға енді жоспар мақсаттарымен бөліп жатсыз, барлық сәтті үшін деп сөйлеймін. Иә, қымбатты көрермен, біз өлтірген болыңыздар, арнамыздан алыстамаңыздар. Қазір сіздерге Сәуле ханым тағы бір әуезді әнін назарларыңызға тартып өтеді, көңіл күйлеріңіз көтеріңкі болсын. Ал біз әнін